жыраудың өнерді дәріптеудегі еңбегі үшін Шоқан Уәлиханов атындағы тарих және этнология институты жанындағы Қазақстан тарихшылар қауымдастығының 1916 жылғы ұлт азаттық көтерілісінің 100 жылдығы медалімен марапатталған. 2016 жылы Астана қаласында дәстүрлі халық мәдениетін зерттеудегі теориялық және практикалық мәселелер арасында ЮНЕСКО өкілдері қатысқан халықаралық ғылыми практикалық конференцияға қатысып жетісудің жыраулық дәстүр тақырыбына баяндама жасап шеберлік класс көрсеткен өнерпаз. Қадірлі бірімен құрметті ағайын, бүгінгі жыр кеші елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өткізіліп отыр. Оны ұйымдастыруға мұрындық болған Алматы қалалық Нұр Отан партиясы мен ардагерлер кеңесіне алғысымыз шексіз. Жігіттерде жігіт бар, азаматы бір бөлек, жігіттерде жігіт бар, азаматы бір бөлек дейтін болсақ, сол азаматтың нақ өзі бүгінгі жыр тілді кешінің бас кейіпкері аяулы ұлдарыңыз Әбіш Әділбек бауырымызды сіздердің қошеметтеріңізбен сахна төріне қарсы алуға рұқсат беріңіздер. Ахмад,
Басқа дейін басқа болады.
Әуелі ғарып басылған
қалдырған, қалдырмайтын жерде күшті болған қарымдан керекке болған тақымда қалдырған айна мен қалышты да қалған қашау Аллаһ байлығы. Шаршаттан құлаған шаңның ауызын, жаулары сұлап бұзған қазақтың өсіп береді, шашақтың айна суғанда кигені болар сауында Аллаһ құранда сабырға шауында құранына қосылды. Thank you.